Ал режиссер Канат Бесекеев кезекті туындысының премьерасын өткізді. «Хочу танцевать» атты жаңа деректі фильмі Биші Дмитрий Ким жайында түсірілген. Өмірдің қатал сынына ұшыраған өнер иесінің ауыр тағдыры бұл көрсетілімге келген көрермен көңілін еріксіз толқытты. Я берегу тебя внутри разбитой души. Би өнерін серік еткен жігіттің мансап жолындағы арманы асқақ, болашағы жарқын еді. Әуелі Қазақстан, кейін Ресей, тіпті Американың үлкен сахнасында біраз белесті бағындырды. Алайда тәлкегі мол тағдыр оны тосыннан сынға алды. Мой мир рухнул просто вообще все. Я помню, что я звоню Тише, Виталя, мне ампутируют ногу. Все. Барлығы 3 ай бұрын басталды. Нақтырақ айтсам, наурыз айында. Таныстарым Дима жайында ақпаратты жиі жіберетін. Әлеуметтік желідегі парақшасына тап болғанымда Дима жайлы кино түсірмесем болмайтынын түсіндім. Өзінің бірқатар деректі фильмдері арқылы елене бастаған Қанат Бисекеев «Хочу танцевать» картинасын 2 ай түсірген. Дәл көрсетілім алдында монтажы аяқталып, кинотуынды ыстығы басылмастан көрерменге жол тартты. Димамен қиындықтар болды. Әуелде екеуміз тіл табысып кете алмадық. Ол болған оқиғаны мүлде баяндағысы келмеді. Менің өтінішімнен кейін тек бір рет барлығын айтып берді. Рухнул весь мир, и я подумал: Господи, я один. Что мне с этим делать? Единственное было хочу к маме и все. Дима Кима басына ауыр жағдай түскенге дейін ресейлік әнші Анита Цой мен винтаж тобының ұжымында өнер көрсеткен. Бүгінде аталмыш топ мүшесі Алексей Романов бишінің құрметіне «Огромное сердце» әнін арнап бейнебаян да түсіріпті. Ал отанасымыз Қанат Бисекеевтің туындысы желіде бір айдан кейін жарық көрмек. Серік Ноянбайұлы, Мадина Дәулетқызы, Дәурен Мерғалиев, Ревю жаңалықтары.